Қайырлы күн ағайын, эфирде әдеттегідей көзқарас бағдарламасы және мен Ирак Елеке. Жеті атасын білмеген жетесіздейді қазақ. Өткен ұмытқан қалық, елдігінен айырылып, ұлт болудан қалады. Бүгінгі хабарымыз қазақ тарихын зерделеуге қатысты болмақ. Мейманымыз тарих ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі мемлекет тарих институтының директоры Бүркітбай Аяған. Қош келдіңіз бүгін. Құрметті көрермен, бағдарламамыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, Астанадағы 2537-10 байланыс телефонына хабарласуға болады. Немесе мына Фейсбукта менің парақшама жазып жіберуіңізге болады. Бүгін осы сол жиналысқа сіз қатыстыңыз. Бұл мемлекеттік хатшы Марат Тажының Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде ұлт тарихын зерделеуге қатысты үлкен жиналыс болған. Бір жағынан ұйымдастырушының біреуі сіз бе деп ойладым мен. Себебі Марат Тажынан кейін сөз сөйлегенсіз. Осы тарихшылардың алға қандай жоспар қойып отырсыздар? Енді мына мақсаты қандай болды ол жиналыстың? Жоспар бізде өте көп. Бірақ мынау жаңағы бесі күні болған жиналыс бар ғой, иә, соның маңызы туралы айтып кеткім келеді де. Бұл мынау не кеңес дәуірінде, не тәуелсіздік жылдарында дәл осы деңгейде, бұндай жоғары деңгейде мемлекеттік хатшымыз қатысуымен бұндай жиналыс болмаған еді. Осыны мен тағы да айта кетейін. Иә, мен таңғалдым. Марат ініміз екі тілде сөйлеп, иә, мен соған таңғалдым. Мен талай естіп жүрмін ғой өзін, бірақ осыған таңғалдым. Мәкен қазір қазақша өте жақсы сөйлейді. Ол мазмұнды қазақ әдебиетін оқып отырады. Сөйлейміз ғой, сөйлейтіндер көп қой, бірақ мазмұнды сөйлеу әр адамның қолынан келмейді ондай. Екіншіден ана мемлекеттік хатшының баяндамасында қойылған мақсаттар өте терең деп ойлаймын. Оның себебі қандай дейсіз? Оның біріншіден бұл баяғы стереотиптерден, баяғы кеңес дәуірінен қалған идеологиядан арылу мәселесі. Екіншіден біздің тарихи көкжиекті тереңдету. Біз тек қана бұрынғы революцияға дейінгі тарих, не мысалы одан бір-екі жыл қазақ жоңғар соғысымен ол кездегі көрші елдердің көмегі болыпты, болмады деген сияқты. Бергі жақтарды кішкене зерттеп жүрдік қой, бергі жақтарды. Ал ол кісінің қойған мақсаты жалпы әңгіме тікелей болды да жаңағы. Осы елдің қара шаңырақ кәдімгі түркі елдерінің кеткені кетті, еншісін алып сол емес пе? Мысалы осман түркілер кетті, жаңа басқа елдер, мысалы ноғайлар көшіп кетті кезінде. Бірақ дегенмен осы қара шаңырақты ұстап қалған ел қазақ елі. Бұл кәдімгі темір қазығы осы елдің, осы ұлт этнос ретінде айтылды да. Және сонымен қоса айталық, бұрынғы осы жерде болған көне мемлекеттер, айталық түрік мемлекеті, одан кейін алтын орда, ақ орда, көк орда, моғолстан сияқты мемлекеттердің тарихын қайтадан ашып ақиқатын айту. Екінші бір өте маңызды мәселе ол ұйымдастыру жағынан мәкеңнің қойған мәселесі мынандай. Жаңағы өкінішке қарай соңғы жылдары мына біраз ректорлар университеттердің бір көрінген бір сылтаумен тарихи кафедрасын, Қазақстан тарих кафедрасын қысқартты, мұғалімдер жұмыс қылған кездері бар. Сонымен ол аз болғанда жаңағы сағаттарын азайтып берген болатын. Мемлекеттік хатшы мәселені тікелей қойды. Ешқандай сағат кеміту болмайды біріншіден, және жабылған кафедраларды қайтадан ашу ұйымдастыру жағынан. Үшіншіден бұл өзі бір айта берсек әңгіме көп, бірақ осы күнге дейін мысалы айталық шетелге кеткен біздің артефакты, халық қойған құжаттар бар, біз туралы жазылған өте бір маңызды қағаздар бар ғой, соларды қайтару, табу және Қазақстанға алып келгеннен кейін кәдімгі бір жүйеге түсіріп музейлендіру дейді оны қазақша айтқанда. Бермей жатса құпия, соның барлығын бір тәртіпке келтіру. Енді сырттан документ әкелу, құжат әкелу оңай нәрсе емес. Оған арнайы дайындық керек, одан мемлекетаралық келісім деген болады. Сосын әр елдің өзінің құпиясы болады. Олар жалпы мына біздің тарихшылар барған кезде қуанып бере қойды деп ойламаңыздар. Олар тығады кәдімгі. Себебі әр мемлекеттің әсіресе көне заманда қитұрқы саясаты болуы мүмкін. Айталық жер тартып алу, не мысалы біздің мемлекетіміз жою туралы айталық құпия документтер болуы мүмкін. Өте ондайлар бар деп ойлаймын. Бар екен, біз көзіміз жетіп отыр ғой. Сондықтан ол құжаттарды табу,
Және де олардың әрине оригиналын ешкім бізге қайтармайды, бірақ копиясын дайындап, оны Қазақстанға алып келу өте маңызды мақсат. Айтпақшы, осы орайда мен айтарым, жаңағы осы 23 ғалым бізде дайындалған болатын, белгілі ғалымдар, Қаржабай Сартқожаұлы бар, Ислам Жеменей бар, Меруерт Әбусейітова бар. Солар мысалы Қытайға біраз топ кетіп жатыр, Иранға, Түркияға, Ресейге және Монғолияға 23 адам жалпы кетеді, біраз кетті. Ұстай алмай жүргенімде сол ғой деймін мен осы. Осы жиналыстан кейін біраз ұстай алмадым мен. Шақыртайын деп едім, шын айтайын. Біраз азамат кетті. Және жұмыс істеп жатыр. Құдай қаласа олар күзге дейін жұмыс істейді. Сосын әкелген құжаттарды біз кәдімгі бір тәртіп келтіріп бір орталық құрылады да, сол орталыққа жинайды. Бірақ бұл жұмыс онымен тоқтамайды, оны әрмен қарай жалғаса береді. Сосын ереке, мына біз тарихты оятқан кезде жаңағы таржыны қойған мәселесі өте маңызды, білесіз бе қайжаным? Жалпы бұл тапсырма мемлекет елбасының тапсырмасы, жаңағы тарихты, мына ұлттық тарихымызды қайтадан реформаға түсіру, бір жөнге келтіру, бұл өте маңызды жиналыс деп ойлаймын, оны әлі көресіздер. Соның арасында өте бір маңызды мәселе айталық, негізгі оқулықтар дайындап беру. Одан кейін жаңағы біз бұрын тарихты тек қана идеологияны қарайтынбыз. Шын мәнінде қазір айталық генетика ғылымы бар. Айталық бұрынғы жаңағы болған адамдар, азаматтар, тіпті қазір генетика деген ғылым бар ғой, мысалы палеогенетика. Мысалы айталық мынау көне фараондар Египеттегі, ол өзі өлді ме әлде біреуіні өлтіріп кетті, мысалы соған дейін қазір сүйегі арқылы белгілеп жатыр ғой. Бұл өте бір тарих дейсіз ғой. Иә, бұл біз үшін өте бір керемет бір мүмкіндіктер береді да. Яғни біз тек қана кәдімгі бұрынғы кеңес дәуірінде қалыптасқан көзқарас емес, идеологиялық, сонымен қоса жаңағы медицина, генетика, география, архитектура, яғни басқа да ғылымдарды барын кәдімгі топтастырып, олардың жетістіктерін пайдалана білуіміз керек. Бұл сондықтан жаңағы осы жиналысты мен өте жоғары бағалаймын. Мінекей бүркіт аға дейді, көшпелілерді варварлар, жабайлар деп қарастыратын адамдар, оның ішінде жаңағы ғалымдар да бар дейді. Бар. Еуропаға өркениетті алып келген кім? Еділ қаған бастағандар, түрік екен, жақсы білесіңдер. Шалбар киюді көрсеткен, қасық ұстап үйреткен осы көшпенділер емес пе дейді? Неге соған осы дұрыстап баға берілмейді осы уақытқа дейін? Көп заманға дейін былай еуроцентрист деген бір ғылымда, біздің тарих ғылымда сондай бір концепция бар да. Иә, еуроцентризм дейді. Бұл яғни еуроцентризм деген не? Ол негізгі мынау әлгі жетістіктер еуропа халықтары жасаған, олар кәдімгі құқық дейді ғой, право, соны дайындаған, олар мемлекет құрған. Ал кейін жаңағы әсіресе мына азия шығыс халықтары, олар варварлар, жабайы деп айтқан және солай деп қараған, және тіпті керек болса азия халықтарына, оның арасында қазақ халқына еуропалық правоның дейді нормалар тарамауы тиіс деген көзқараста болған. Және мына жиналыста айтып кеткендей, біздің тарихымыздағы осыны болып кеткен бір көп сөз жазып кетті, не бір бес күн болды. Сол атап кетті ғой марапташын. Бір көп сөз жазған, соған бір мәлімет қылып аламыз деп өзімізше. Жоқ, дұрыс, ол да мәлімет, оны жоққа шығаруға болмайды. Бірақ мәселе сараптап, дұрыстап бір тәртіппен қарау керек. Мына осы бағдарлама бар ғой, тарихта басталып жатқан реформаның. Жалпы бұл, мен ойлаймын, ең негізгі маңыздысы қазақ және Қазақстан халқының санасын өзгерту. Яғни біз баяғыда бір әлгі кембағал дейміз ғой жаңағы, өзін бір кем санайтын, біздің тіліміз дамымай қалған, түріміз жараспайды деген сияқты өзі көзқарас бар. Жаңағы совет дәуірінде ол кәдімгі арнайы жасалып, кәдімгі жүйелі түрде неткен, жаңағы бір халық біледі екен коммунизмге қалай жету керек екен, қалғандар түк білмейді, тек соңында жүруіміз керек еді ғой. Яғни бұл осы мына иншалла осы тарих реформасы егерде өз орнына келсе, бұл жаңағы бір күндік мәселе емес, ол кем дегенде 3 жыл 5 жыл жүреді. Иншалла біз халқымызды өзінің бір кәдімгі осы жердің бір елім бар деп мақтанатын, тілінен де жаңағы ділінен де ұялмайтын бір толыққанды мемлекетшіл ұлт ретінде қалыптастыруымыз қажет деген ойдамын. Және мақсат негізі осы, бірақ оны ғылыми тұрғыда қарастыруымыз керек. Сосын сөз жоқ, өте бір маңызды мәселе, біз өзімізді көрсетуімізде басқаларды ренжітпеуіміз керек. Ну, ренжітпегенде қандай, мысалы шындығын айтуымыз керек. Қазақстан кезінде колония болды, Ресей бізді кәдімгі басып алды, жерімізден айырды, тілімізге ділімізге тиісті, оны шындығын айтамыз біз. Бірақ сонымен қоса айталық, басқа елдерді кемсітпей қарастырып отыруымыз керек. Келесі бір өте бір маңызды мәселе, менің ойымша ол, мен жаңағы ғалым ретінде байқайтын,
қазіргі Қазақстан тұрып отқан басқа ұлттардың өкілдері бар ғой, олар кәдімгі бұны өзінің бір жаңа отаны деп қабылдап жатыр. Ол мені қуантады, кетем деген кетті, бірақ қалғандары мысалы ауыл шаруашылығын көркейтуді, қала салуда, вот мына біздің астанамыз қандай көркейіп жатыр, қандай әдемі қала қазір, соны салуда мысалы басқа ұлттардың үлесі бар. Яғни біз оны да көрсетіп отыруымыз керек жаңағы. Тек қана жаңағы айталық төл ұлтты, төл тарихты айтқан кезде жалпы біз қазір жаңа қоғам болып қалыптасып жатырмыз. Жаңа қоғам болып қалыптасып жатырмыз, бірақ мемлекет құрушы ұлт ретінде әрине қазақ ұлтының рөлі басқаша. Оны айтып кеттік. Қалап отырмыз, құрметті қоғам, айта беріңіз. Мен мынау қояр сұрағым, мынау депутат мырзалар бәрі айтып жатыр ғой. Депутат емес, ойбай ау. Тарих институтының директоры. Мен ғалыммын. Ғалым? Иә, біліп отырмын ғой, сол айтып еді, телевизордан естіп қалып едім. Осы Кенесары ханның басын әкелеміз деп мынау ақындар айтысында да бәрі сөз нетіп жатады, халық айтып жатады соны. Иә, депутаттар көтерді ол мәселені. Көтерді. Рас. Депутаттар ол мәселені көтерді, ереке. Бірақ менің өз пікірім былай. Оны бұрында осы сұраған еді, осы сұрақта Думан Рамазан деген журналист сұраған, басқа да азаматтар сұрап отыр. Мен айтайын, Мұхтар құл-Мұхаммед оны зерттеп, өзі барып қарап, ештеңе таба алмай келгенін білемін. Иә, ол таптырмайтын себептері сол, енді бірнеше версия бар ғылыми. Сол бас жетпей қалды дегендер бар мысалы да. Жетпей қалды дегендер. Иә, екінші версия жаңа басқа біреудің басы деген сияқты. Кейінірек ол басты кәдімгі жойып жүрді деген ой бар. Сосын менің айтарым, мынау 20-шы ғасырдың өзінде Россия тарихы бітпейтін революция, бітпейтін соғыс. Мынау 1917 жылғы революция, одан кейін жаңағы азамат соғысы, одан кейін әлгі анау репрессия көптен ғалымдар сотталып кетті ғой. Одан кейін 1941-45 жыл болған соғыс кезінде сол Кунсткамера, Эрмитаждың көптеген экспонаттары басқа қалаларға көшірілген болатын. А қалғандар өзі құммен жауып, кәдімгі бомба түспесін деп оны қоршаған болатын. Сондықтан менің байқауымша, әрине біз Кенесарының басын тапсақ, бабамыздың, ұлы бабамыздың, ол тамашасы болар еді. Бірақ менде күмәнім бар, табыла ма екен сол деген. Табыла ма екен бізге. Бірақ іздестіріп көру керек. Енді мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев тарих толқынындағы халық деген бір кітап шықты 2005 жылы. Осыған байланысты тарихи зерттеулердің арнаулы бағдарламасын жасау керек. Жасау керек. Осы енді ең бірінші жүктеліп отыр сіздің тарих институтына. Енді ол бағдарлама жасалып жатыр, және ол тек қана мемлекет тарих институты емес, жалпы тарих дегенде сіздер біздің институтты көресіздер. Шын мәнінде Қазақстан бойынша 4 институт бар. 4 институт бар. Оның үшеуі осы тәуелсіз жылдары құрылған жаңағы археология институты, шығыстану институты және тарих және этнология институты Шоқан Уәлиханов атындағы. Бұл барлық тарихшыларға жаңағы үлкен бір жауапкершілік деп қарауымыз керек. Қазірдің өзінде мына біз директорлар жиі кездесіп отырамыз. Иншалла жұмыс басталып кетті. Жұмыс басталып кетті. Және ол өзі мына бағдарлама деген ол бағдарлама, оған жаңа типовой деген болады. Оған жаңа оқулықтар шығу керек. Оның ол үлкен көптеген бір еңбектер, соны қазір бастарын жұмылдырып біз жаңағы жұмыс істеп жатырмыз. Осы арада айтарым, мына жалпы мемлекет өз жағынан иә ереке тамаша қадам жасады деп ойлаймын ғалымдарға. Бізде мәдени мұра бағдарламасы бар, бізде ғылыми қазына деген жақсы бағдарламамыз бар. Былтыр мысалы ұлы дала тұлғалары деген бағдарлама бойынша біраз кітаптар шықты. Жұмабек Тәшенов туралы, Әлімхан Ермеков туралы кітаптар шықты ғой. Ал енді қазір мен өзі мен әріптестеріме біз жиі кездесеміз ғой, айтамын, жігіттер, енді жауапкершілік бізге түседі. Бізге былайша айтқанда сын сағаты келді да кәдімгі. Алып кете аламыз ба тарихшылар? Осы деңгейде жаңағы мемлекетті қойып отырған талабында жұмыс істей аламыз ба? Мәселе сонда жатыр. Сондықтан бізге қазір мына тарихшылар ұлттық конгресі бар, сол арқылы ол қоғамдық ұйым жалпы. Тарихшылар лигасы деген қоғамдық ұйым бар. Тек қана мемлекет тарапы емес, сонымен қоса жаңағы қоғамдық мекемелер арқылы, сосын университеттегі кафедралар мен ғылыми зерттеу институтында жұмыс істеп жатқан ғалымдар арқылы осы мәселені біз шешуіміз керек. Вот айтыңызшы, бүгінгі тарихымызды зерделеуде қандай кемшіліктер бар әлі? Кемшілік
Ақша жетпей ме? Әлде құпия ма? Жоқ, бүйтіп айтайық. Біз біріншіден, Ерке, мына мен түсінемін, біздің қоғамда жаңағы тарихшылар ананы жазбады, мынаны жазбады деп тиісіп жатады ғой. Бірақ тарихшы орысша бір сөз бар ғой, белый пятна деген. Иә, ол да бар. Енді бірақ бұл тарихты жазу деген ол жаңағы математика тең пара, математика математика оңай дейсіз бе? Жоқ, соған тең деп математик сияқты жазу керек та, дәл жазу керек та. Сондықтан кейбір жағдайда тарихшылар асықпай жатын сол. Олар мысалы журналистер жаза береді, оларға оңайырақ. Не маман болмасаң оңай, тарихшының айтатын сөзінің салмағы өте жаңағы маңызды да. Мен ойлаймын, жалпы мына өткен жылдары сондай ұрсатында ешкім жағдай жоқ енді. Тарихшылар көп жұмыс атқарды. Мысалы оқулықтар жазып шықты. Алаш орданың тарихын әріптер зерттеді. Қазақстанда болған ашықты туралы айтып кетті, конференция халықаралық деңгейде айтып жатыр. Тағы-тағы дегендей Алтын Орда тарихын жазып шықты біраз жігіттер. Бірақ дегенмен мысалы қазіргі заманның дамуы, ақпараттық дамудың сондай, және қазір мына бізге мүмкіндік жаңа мол ашылып жатыр дедік қой. Айталық генетика мысалы. Не мысалы археография, жаңа иконография дейді, көптеген жаңа мүмкіндіктер мол ғой. Біз соны пайдаланып жаңаша бір жаңа белеске шықпаса біздің ғылым, онда сөз жоқ, біз қалып қоямыз. Заманның өзі сондай талап етіп отыр бізден. Қоғам талап етіп отыр, жаңаша бір көзқарастар, жаңаша бір зерттеулерді жаңағы өткізу. Бүгін бір сөзді айтып қалдыңыз, сізден басқа тағы да үш институт бар, осы тарих, тарихқа байланысты. Ал енді сіз басқарып отырған институттың тарихшылар, мамандар өз тарихшылар ма? Түгел тарих. Тарих және бір-екі саясаттанушымыз бар. Біреулерің педагогтар деп мен естіп жатырмын. Ол өте педагогтар да керек. Мына педагог болғанда ол тарих ғылымының кандидаты, бірақ мектепте бұрын жұмыс істеген педагогтар керек, себебі мысалы айталық оқулық жазу үшін. Иә, оның методикалық құрал деген болады да. Ол ғылым дегенің өзі бір көп ғылыми саланы қамтып отырады ғой. Мысалы менде бір-екі филолог бол. Филолог бар жаңа. Филолог болғанда ағылшын тілін жақсы білетін ғылым кандидаты. Біз ол не мысалы қытай тілін білетін азаматтар бар. Оларсыз біз қалай жұмыс істейміз? Келтісі ғой. Иә, өте керек. Онсыз болмайды ғой. Бірақ негізінен бізде жалпы қазір 9 ғылым кандидаты, 9 ғылым докторы, 12 ғылым кандидаты. Жалпы қазіргі мына ғылыми зерттеу институты үшін өте жақсы көрсеткіш. Телефон сұрақтар. Бізде жас, негізі бізде жастар көп жұмыс істейді. Айта беріңіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Рахмет. Айта беріңіз сұрағыңызды. Сәлеметсіздер. Уәлейкум сәлем. Қайдан соғып тұрсыз? Сұрағым осы. Астанадан ба? Ұлы тұлғалардың біздің қандарымыздың кейбір шығу тегі Шыңғысханға барып тіреледі. Соңғы кезде бұқаралық ақпарат құралдарында осы Шыңғысханның шығу тегіне байланысты, ұлтына байланысты қазаққа әкеп тіреген осы мәселелер көтеріп жүр. Оған қалай дейсіздер? Ал жақсы сұрағыңыз. Жауап береді екенбіз. Жақсы сұрақ. 1993 жылы мен кітап шыққан жа. Сонда жалпы 2-3 пьеса еттінде, соның бірі Шыңғыс хан өз атына қарағанда, шығу тегіне қарағанда ол көне түркілер. Жалпы мына Қабыл хан деген болады, Есукей әкесі. Бұл мына түркі дәстүрі бойынша жаңа түркі хандас. Иә. Жалпы түркі моңғол ұлттарының бір кездескен жерде туған тұлға деп ойлаймын. Закарьян тұсында жазып жүрген дұрыс тұсында? Енді ол Қайрат Закарьян кішкене енді ренжімесін, ол үстірттеу жазып жүр. Ол өзі педагог, математик, енді ол тарих емес қой. Біз тереңірек қараймыз да, бізге шулай беруге болмайды. Мысалы айталық, кейбір жерде қазақтың жері дейді, ол қазақ жері емес, ол түрік халқының жері болуы мүмкін. Мысалы башқұр, татар, неноғайдікі, оның барын қазаққа жапсырып жібергенде ол да ыңғайсыз болады, әділетсіз болады да. Сол сияқты Шыңғыс ханның шыққан тегі жалпы түркі моңғолдан шыққан деп ойлаймын мен. Біріншіден, екіншіден, мына моңғол деген этноним бар ғой. Иә. Ол бір саяси этноним. Жалпы менің түсінігім бойынша ол моңғол деген кезіндегі моңғол. Саяси этноним? Этноним, иә. Ол жаңағы моңғол тайпамыз, біз моңғол еліміз деген сөзден шыққан сияқты. Ал Еуропа барғанда олар түсінбеді ғой, сендер кімсіздер дейді ғой, жаулап алған әскерлерді. Олар деп, біз моңғол еліміз дейді да. Сондай моңғол деген ұлт па деп ойлап қалып, сол жапсырған сияқты. Ал Зардыхан Қинаятұлы деген біздің тарихшымыз бар, тамаша тарихшы ол кісі. Алматыда жұмыс істейді, өзі Моңғолиядан келген қазақ, моңғол тілін жақсы біледі. Соны сұрап едім, ол кісі айтады, бәлкім дейді, мәңгі елден шықтым екен дейді да, моңғол империясы деген. Бірақ моңғол ұлты енді ол кейін қалыптасқан, олар жалпы мына 20-шы ғасырда қалыптасқан керек болса.
оған дейді олар халқа дейді, бұрут дейді, жаңағы ойрат деп жүрді ғой. Сондықтан Шығыс ханның шыққан тегін әлде болса зерттеу керек, бірақ Алтын Орда, оған ешқандай күмән болмасын, бұл Қыпшақ ордасы, Қыпшақ қазақ ордасы. Және Алтын Орданың кіндігі осы қазақ даласы, қазақ жері. Ол карта қарасаңыз көріп тұрады да, біз оны тек бұрынғы заманда кеңес дәуірінде Ресей империясы кезінде Монғол ұлысын Шыңғыс хан империясын Алтын Орда деп кені жамандауым келген. Сіз айтып отқан жабай деген терминдер сол кезде шыққан ғой. А шын мәнінде мысалы адамзат дамуында Алтын Орданың түркі халықтарының рөлі керемет болған. Тыңдап отырмыз құрметті көрермен. Тезірек айта қойсаңыз. Алло. Уақытымыз жоқ. Айта беріңіз. Құрметті Ирек аға, менің бір сұраққа сұрағым. Қазіргі кезде мен өзім тарихшы болып жұмыс істеймін. Жамбыл облысы ауданында. Осы кезде қазір мен өз еңбек сапарыма 30 жылдан болды. Сол бір сұраққа бітірген жоғары оқу орнын мен де бітіріп едім. Саламатсыз бір сұраққа. Сәлем, сәлем. Қазір жыл сайын Қазақстан тарихы оқулық шығып жатыр. Иә. Ал оны біз оқытайық десек, ол шығып жатқан бағдарламаға сәйкес келмейді. Ал ол оқулықтар шыққан оқулықтар сол пайдаланамыз бір ай, бір оқу жылы, одан ол оқулықтар қалып жатыр. Сонда осы шығып жатқан оқулықтарға мемлекет тарапынан қаншама қаржы бөлініп жатыр. Осының бәрін ұйымдастыра отырып, білікті тарихшыларды ұйымдастыра отырып, бір жөнсіз оқулық жазуға болмай ма? Иә. Рахмет, рахмет. Бұл сұрақ сіздің. Біріншіден енді қазіргі оқулықтар ол білім және ғылым министрлігінің бекіткен оқулығына оқулық болып саналады. А қалған жағы әркім жазған оқулығын сіздер қарастырмаңыздар. ЕНТ-ның сұрақтары, ОБТ-ның сұрақтары бар ғой. Сол жаңағы білім және ғылым министрлігінің бекітілген осы менің оқулығы бірінші тоғызыншы класс, жаңағы басқа да ғалымдар бар, жаңағы Тотай Тұрлығұлыптың, Тұрғанжан Төлебаевтың оқулығы бар. Солармен қарау керек. Марқұм Манаш Қазыбаевтың оқулығы бар. Ол бір. Екіншіден осында жаңа айтып отқан жиналыста бес күні болған шешім қабылданды. Сол бойынша Құдай қаласа биыл үлгермеспіз. Қазір Қазақстанның ең тәуір тарихшыларын жазып, кәдімгі негізгі оқулық, канондық оқулық дайындамақшы. Құдай қаласа сол келесі жылы сол оқулықпен оқитын боласыздар. Ал осымен дейді қояйық. Бүгі Астананың туған күні келе жатыр. Иә. Ал тарихқа да үлесі бар ма? Біздің елбасымыз жоқ па? Айтыңызшы. Енді сұрағын тікелей көрсетеді ереке. Енді бар болғанда өте бар ғой. Мынау жаңа мәкеңіз баяндамасында айтып кетті ғой, кейбір саяси деді серкелер бар, жаңа метеордан шығып қайда кеткені белгісіз деп. Енді елбасының мынау әлгі жаңа тарихты жасауда біздің елімізді кәдімгі зайырлы нарықты Біріккен ұлттар ұйымының мүшесі әлемдік мемлекеттер мойындайтын кәдімгі қазақ мемлекеті ретінде құрғанда бұғысының еңбегі зор. Ал соның бірі мысалы біз басқа бір мемлекеттер жасамаған үлкен ерлік әрине ол елбасының және Қазақстан халқының ерлігі ол жаңадан астана салу. Ал рахмет, бізде қонақта болған тарихшы Бүркіт Аяған. Рахмет келгеніңізге. Жақсы. Рахмет сізге, рахмет.